Саламатсыздар ма, балалар? Біз бүгін Қазақстанның қазір заманғы тарих пәні бойынша кезекті дәріс сабағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік құрылымының қалыптасуы деген тақырыпты қарастыратын боламыз. Сабақтың жоспары: бірінші, Қазақстан Республикасы мемлекеттік тәуелсіздік туралы конституциялық заңның қабылдануы; екінші, мемлекеттің ішкі және сыртқы саясатын қалыптастыру, Қазақстан Республикасының рәміздері, туды, елтаңба, әнұранды бекіту; тәуелсіз Қазақстан конституциялары 1993-1995 жылы конституцияларды; және төртінші, тәуелсіз Қазақстан саяси жүйесіндегі жаңа құрылымдар; бесінші, Қазақстан 2030, Қазақстан 2050 стратегиясы, Қазақстан Республикасының президентінің Қазақстан халқына жолдаулары. Осы стратегия жолдауларының аясында стратегиялар жолданған болатын. Жалпы біз өткен сабақтарымызда айтқан болатынбыз, осы 1991 жылы Кеңестік Социалистік Республикалар одағының ыдырауы және оның құрамында одақтас республикаларының өздерінің тәуелсіздіктерінің алуы, тәуелсіз мемлекеттер достасының құрылғандығы, енді бүгін қазақ елінің де тәуелсіздік алуы және оның нығайту жолындағы алғашқы қадамдары туралы, конституциялық заңның қабылдануы туралы. Жалпы Қазақ елінің егемендігін нығайту үшін республикада осы президенттік биліктің құқықтық статусын шешіп алу қажет болды. Сондықтан да Қазақ КСР жоғарғы кеңесінің кезектен тыс сессиясында осы президент сайлауы туралы алғаш заң қабылданып, осы президенттікке Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың кандидатурасы ұсынылған болатын. Сол 1991 жыл 1 желтоқсанда жалпы халықтық сайлау өткізіліп, сол Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 98-78 дауысқа ие болып, Қазақстан Республикасының президенті болады. 1991 жылы 10 желтоқсанда Қазақ КСР жоғарғы кеңесі осы Қазақ Кеңес Социалистік Республикасының атауын өзгерту туралы заң қабылданып, осы заңға байланысты Қазақстан Қазақ КСР Қазақстан Республикасы болып өзгертіледі. Ал 1991 жылы осы қазақ халқының тарихында ең маңызды құжатты қабылдады. Ол Қазақстан Республикасының тәуелсіздік туралы конституциялық заңы еді. Осы конституциялық заңның бірінші бабында қазақ елі өзінің аумағында бүкіл билікке ие болады деді, өзінің ішкі сыртқы саясатын дербес жүргізеді және республикамыз әлемдік деңгейдегі тәуелсіз демократиялық құқықтық мемлекет деп таныла бастады. Осы сәттен бастап Қазақстан Республикасы барлық әлемдегі мемлекеттерменен өзара қарым-қатынасын халықаралық құқық принциптеріне сәйкес жүргізіп келеді. Осы Қазақстан Республикасының екінші тарауында республика азаматтары тең құқылығы көрсетілген және егемендіктің бірден бір иесі және мемлекеттіліктің қайнар көзі бұл республика азаматтары деді, делінді. Жалпы бұл тәуелсіздік біздің Тәңірдің біздің ұрпаққа берген үлкен бақыты болды, халқымыздың мәңгілік құндылығы еді. Біз бүгінге дейінгі жеткен жетістіктерімізге осы тәуелсіздіктің арқасында қол жеткіздік. Жалпы бұл туралы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев та 1991 жылы 17 желтоқсандағы Алматыдағы орталық алаңдағы осы тәуелсіздік жариялануына және желтоқсан оқиғасының 5 жылдығына арналған митингте біз осы тәуелсіздік біздің ең басты игілігіміз, ең баға жетпес құндылығымыз деген болатын. Жалпы біздің жас мемлекеттің тарихындағы жаңа дәуір осы тәуелсіздіктен бастау алады деген болатын. Бұл мемлекет дербес егеменді ел мемлекетті құру қазақ халқының ғасырлар бойы аңсаған арманы еді. Біз міне енді сол күнге де жеттік деді. Жалпы Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін басқа дүниежүзі мемлекеттері Қазақстанның тәуелсіздігін тани бастады. Ең алғаш рет осы мұхиттың арғы жағындағы Америка Құрама Штаттары Қазақстанның тәуелсіздігін таныған. Одан кейінгі айдаһардай айбарлы болған Қытай, Ұлыбритания, Моңғолия, Франция, Оңтүстік Корея және тағы басқа мемлекеттер болды. Жалпы осы Иран ислам мемлекеті Қазақстан тәуелсіздігін мойындаған алғашқы мұсылман мемлекеті болды. Осылайша Қазақстан әлемдік саяси
аренасындағы өзінің алғашқы қадамдарын бастайды. Қазақстан 1992 жылдың өзінде Қазақстанның тәуелсіздігін 30-тан астам мемлекет, 99-шы елуден астам мемлекет Қазақстан тәуелсіздігін танып, сол жылы әлемнің 106 мемлекетіменен дипломатиялық байланыстар орныққан болатын. 1992 жылы Қазақстан Біріккен Ұлттар ұйымына мүше болды. Одан да басқа Халықаралық валюта қорына, Халықаралық реконструкция және даму банкісіне, Дүниежүзілік банкке, Еуропалық қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына сияқты дүниежүзілік ұйымдарға мүше бола бастады. Жалпы осы биыл Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 29 жыл болатын болса, осы тәуелсіздік қабылдағаннан бергі халқымыз өз мемлекеттілігінің шынайы тарихы мен мәдениетін қайта түлетуге осы құлшыныспен кірісті. Елдің ішкі және сыртқы саясатын айқындай бастадық. Өзіміздің шекарамызды шегендедік. Бұл тәуелсіз Қазақстан өзіміздің бұған дейінгі өмір сүрген қоғамменен әлдеқайда өзгеше демократиялық жаңғы қоғам құруға кіріскен едік. Қазақстан осы ұлтаралық түсіністіктің қазақстандық моделін қалыптастыруды нәтижелі жұмыс деп келді. Осы президенттік қызметтің енгізілуіне байланысты саяси реформалар орын алды. Бір партиялық жүйенің орнына көп партиялы жүйе қалыптасты. Екі палаталы парламент жұмыс жасап келеді. Экономикада да осы нарықтық қатынастардың енгізілуіне байланысты Қазақстан азаматтары меншік иелеріне айналды. Тіл саясатында тәуелсіздіктің алғашқы күндерінен бастап жүргізіп келеміз. Жалпы осы Қазақстан тәуелсіз ел болып айқындалған күннен бастап 1992 жылы 4 маусымда Қазақстан Республикасының туы елтаңбасы бекітілді. Тудың авторы Шәкен Ниязбеков болды. Ал елтаңбаның авторлары суретші Жандарбек Мәлібек пен Шотаман Уәлихан болды. 6 маусымда тәуелсіз елдің рәміздері осы халыққа ресми түрде жария етілген болатын. 1992 жылы осы 11 желтоқсан күні қазақ еліне мемлекеттік әнұраны бекітілді. Әнұранға сол кезде 1944 жылы шыққан нұсқасы сақталып қалған болатын. Бірақ осы әнұран 2006 жылы жаңа әнұранменен өзгертілді. Қазіргі әнұранның мәтін жазғандардың Жұмекен Нәжімеденов пен Нұрсұлтан Назарбаев әуенінің авторы Шәмші Қалдаяқов болды. Тәуелсіздіктің тағы бір көрсеткіші бұл тәуелсіз ақша жүйесі болды. 1993 жылдың 15 қарашасынан бастап Қазақстан өзінің валютасын теңгені айналымға енгізе бастады. Сол 1993 жылы 15 қарашасынан бастап 1962-92 жылы шыққан 1 триллион 910 миллиард сом алмастырылды. Осы алмастыру кезінде ақшаның 1 доллары біздің 5 теңге 70 тиын болатын болса, біздің 1 теңге кеңестік 500 рубльге тең болды. Сол 1993 жылдың 1 сәуірінде осы жоғарғы кеңестің сессиясында Қазақстан Республикасы мемлекеттік награды туралы да заң жобасы қабылданды. Осы президенттің жарлығыменен Алтын қыран халық қаһарманы, отан даңқ, парасат, ерлігі үшін, ерен еңбегі үшін деген медальдар мен ордендер және көпбалалар аналар үшін алтын алқа, күміс алқа марапаттары қабылданған болатын атақтары. Осы Қазақстан 92 жылы 7 мамырда осы Қазақстан Республикасының президенті мемлекеттік қорғаныс комитеті Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігі деп қайта құру туралы жаңағы заң қабылданды. Осы 1992 жылы осы 7 мамыр күні бұл ішкі істер әскерменен Қазақстан Республикасы қорғаныс комитетінің құрылған күні болып табылады. Осы қорғаныс комитетінің бұрынғы кеңес одағына қараған қарулы күштерінің әскери кешендері өз құзырына қаратты. Әскер қатарына шақырылған жастардың енді бұдан былай өз еліміздің аумағында отан алдындағы борышын өтеуге мүмкіндік алды. Сол тұңғыш осы қорғаныс министрі болған Сағадат Нұрмағамбетов еді.
Жалпы конституция бойынша президент Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің бас қолбасшысы болып табылады. 1993 жылдан бастап әкімшілік жаңа аумақтық реформалар жүргізіле бастады. Әкімшілік басқару жүйесінде осы реформаларды барысында әкімдер қызметі енгізілді. Бұрынғы жаңа атқару комитеттері таратылып, енді жаңа әкімшіліктер жүйесі қалыптасады. Әкімдер облыс әкімдерін тағайындау бұл президенттің құзырында болды. 1999 тәуелсіздік алғаннан кейінгі тағы да бір атқарған істердің бірі 1993-95 жылдары Қазақстан Конституциясының ата заңының қабылдануы болды. 1993 жылы 28 қаңтарда алғашқы тұңғыш конституциясы қабылданды. Ол 4 бөлімнен 21 тараудан 131 баптан тұрған болатын. Оның кіріспе бөлімінде Қазақстан тәуелсіз құқықтық мемлекет деді. Демократиялық және құқықтық мемлекет құруда халықаралық нормаларды ұстана отырып, осы Қазақстан алғаш рет әлемдік қауымдастықтың ажырамас бөлігі ретінде жарияланады. Конституцияда республика жері біртұтас, ол бөлінбейді, оған қол сұғуға болмайды. Қазақ тілі мемлекеттік тіл, орыс тілі ұлтаралық қарым-қатынас тілі, конституцияның ең жоғары заңдық күші бар. Жалпы еліміздегі мемлекеттік билік осы конституция мен республика заңдары негізінде жүзеге асырылады деді. Конституцияның орнына республика президенті кепіл бола алады. Сонымен бірге Қазақстан Республикасы барлық азаматтарының құқық теңдігін қамтамасыз етеді. Және Қазақстан азаматтары конституцияны, республика заңдарын сақтауға, әр адамның абыройын, ар-намысын құрметтеуге тиіс. Адамның өмір сүруге, меншік иесі болуға, сөз бостандығы, жиналыстар өткізуге, бірлестіктер құру құқығы бар. Республика азаматтары сонымен бірге мемлекеттік символдарды, елтаңба, әнұранды қастерлеуі тиіс. Және де отандық қорғау республика азаматтарының абыройлы міндеті делінді. Сонымен қоса республика азаматтары алым-салық төлеуге де міндетті. Бірақ осы жаңағы 1993 жылы қабылданған конституцияның елеулі жетіспеушіліктері мен кемшіліктерде болды, асығыстыққа жол берілді. Нақтырақ айтқанда, ел ішіндегі саяси, экономикалық және әлеуметтік процестерді ой елегінен өткізу мүмкін болмады. Және мемлекеттік құрылыстағы өзгерістерге байланысты 95 жылы екінші конституция қабылданады. 1995 жылы конституция 30 тамызда қабылданған болатын, ол 9 бөлімнен 98 баптан тұрды. Оның бірінші бабында, яғни Қазақстан Республикасы бұл зайырлы, унитарлы, құқықтық, әлеуметтік мемлекет деп жарияланды. Екінші бабында Қазақстан Республикасы бұл президенттік басқару нысанындағы мемлекет деп түсіндірілді. Яғни Қазақстан Республикасы бұл президенттік республика. Дүниежүзіндегі алдын қатарлы елдерде осы президенттік басқару жүйесі қолданылып келеді. Осы конституцияның үшінші бөлімінде президент деп аталды, ол 9 баптан тұрды. Қазақстан Республикасының президенті мемлекеттің басшысы, мемлекеттің ішкі және сыртқы саясатының негізгі бағыттарын айқындайды. Ел ішінде осы халықаралық қатынастарда Қазақстанның атынан өкілдік ететін және ең жоғарғы тұлға болып табылады. Және Қазақстан Республикасының президенті халыққа осы адал қызмет етуге, конституция заңдарын қатаң сақтауға, азаматтардың құқықтарыменен бостандықтарына кепілдік беруге және өзіне жүктелген осы мәртебелі міндетті адал атқаруға ант беремін деген ант бергеннен кейін ғана өзінің қызметіне кіріседі. Жалпы бұл президенттік басқару жүйесі президентке үлкен жауапкершіліктер жүктейді. Ата заңның 4-ші бөлімі бұл парламент деп аталады. Парламент заң шығарушы қызмет атқарады. Қазақстан Республикасының ең жоғарғы органы болып табылады. Парламент бізде екі палатадан тұрады, яғни Сенат және Мәжілістен. Сенаттың құрамында 44 депутат, оған әрбір облыстан бір-бір адамнан және Нұр-Сұлтан менен Алматы қалаларынан екі депутаттан сайланады. Және президент осы сенаттың кәсіби құрамын нығайту мақсатында 7 депутатты қосымша тағайындайды. Ал мәжіліс болатын болса, мәжіліс 107 депутаттан тұрады. Оның ішінде осы 10 депутат партиялардан сайланады, және 9 депутат Қазақстан халқы ассамблеясынан сайланады.
жалпы сенаттың депутаттығының өкілеттілігі 6 жыл болса, мәжіліс депутаттығының өкілеттілігі 5 жыл болып белгіленеді. Үкіметте осы 5-ші бөлім үкімет деп аталды. Қазақстан Республикасының орындаушылық билігін жүзеге асырады, осы атқарушы органдарға басшылық етеді, оның қызметіне бақылау жасайды. Үкіметті осы президент жасақтайды және президенттің алдында және парламенттің алдында жауапты және есеп береді. 8-ші бөлімде, 8-ші бөлімде бұл жергілікті мемлекеттік басқару, өзін-өзі басқару туралы айтылды. Жергілікті өкілдік органдар, бұл мәслихаттар тиісті өздеріне әкімшілік аймақтағы бөліністегі осы халықтың еркін білдіреді. Мәслихаттарға да осы 4 жыл мерзімге сайланады. Мәслихаттар сол аймақтағы тиісті өздерін белгілі бір аймақтағы дамыту жоспарларын жүзеге асыра отырып, әлеуметтік түрлі бағдарламаларды, жергілікті бюджеттердің атқарылуын және жергілікті әкімшілік аумақты құрылыс мәселелерін шешіп отырады. Жалпы келесі сұрақ Қазақстан 2030 бағдарламасы. Қазақстан 2030 бағдарламасы 1997 жылы 1 қазанда қабылданған болатын. Және ол президенттің осы Қазақстан халқына жолдаған арнауында баяндалды. Стратегияда негізінен осы ұлттық бірлік, әлеуметтік әділеттілік, бүкіл жұртшылықтың әл-ауқатын жақсартуына қол жеткізу, осы тәуелсіз гүлденген және саяси тұрақты Қазақстанды орнату еді. Осы мақсатқа орай 7 негізгі басымдық белгіленді. Ол бірінші ұлттық қауіпсіздігімізді нығайту, екінші ішкі саяси тұрақтылық пен қоғамның топтасуы, үшінші бұл шетел инвестицияларын деңгейі жоғары дамыған нарықтық қатынастарға негізделген экономикалық өсу, 4-ші Қазақстан азаматтарының денсаулығы, білім мен әл-ауқатын арттыра беру, 5-ші осы энергетикалық ресурстарды тиімді пайдалану, 6-ші инфрақұрылым және әсіресе көлік және байланыс салаларын жетілдіру болды, 7-ші яғни кәсіпқой мемлекетті қалыптастыру сияқты 7 міндет, 7 басымдық белгіленді. Осы әлемдегі Азия барыстары ретінде танымал болған Оңтүстік Корея, Сингапур, Гонконг, Тайвань секілді елдердің табысын зерделей келе президент Қазақстанда осындай жетістікке жетуіне кедергі деген сұрақ қойды. Яғни 2030 жылға қарай Қазақстан Орта Азия барысына айналып, өзге дамушы мемлекетке үлгі болуға мүмкіндігі бар делінді. Жалпы 2030 бағдарламасы қол жеткізу үшін президент жыл сайын өзінің жаңа жолдауларын жолдап отырды халыққа. Алдымен экономика, содан соң саясат делінді. Және осы 2012 жылдың қорытындысы бойынша ішкі жалпы өнім көлемі жағынан Қазақстан әлемнің 50 ірі мемлекеттерінің қатарына кірдік. 2013 жылдан бастап осы әлемдегі бәсекеге қабілетті 50 елдің қатарында болдық. 2012 жылы Қазақстан 2030 бағдарламасындағы негізгі міндеттерді мерзімінен бұрын орындады. Енді жаңа сын қатерлерді лайықты қабылдау үшін ендігі жерде 2030 стратегиясының аясы жеткілікті болмады. Сондықтан да президент 2012 жылы Қазақстан 2050 стратегиясын қабылдады. 2050 стратегиясының басты мақсаты осы мықты мемлекетті орнату, дамыған экономика және Қазақстанның әлемдегі ең дамыған 30 елдің қатарына енуі тиіс болды. Осы Қазақстан 2050 стратегиясында 7 басым бағыттар болды. Оның біріншісі жаңа бағыт экономикалық саясат, екінші кәсіпкерлікті дамыту, үшінші әлеуметтік саясаттың жаңа принциптерін енгізу, әлеуметтік кепілдіктер, жеке жауапкершілік, одан кейін білім және кәсіби машық, заманауи білім беру жүйесін қалыптастыру, мемлекетті одан әрі нығайту, Қазақстан демократияны дамыту және сыртқы саясатты, ұлттық мүдделерді ілгерілету және жаңа қазақстандық патриотизмді біздің көп ұлтты, көп конфессиялы қоғамымыздың табысты негізі болатын. Сонымен бүгінгі сабақ бойынша осы назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі мына бекіту сұрақтары.